Достар, сіздермен бірге Сакко арнасы. Бүгін біз сіздерге, яғни Телеграм арқылы халява заттарды табу, яғни халява заттарды ең алғаш, мысалы, халява болып жатса, яғни соларды біз тегін, яғни мүмкіншілікті пайдаланып қалуымыз керек. Яғни ол бізде Телеграм арқылы, Телеграм каналдар арқылы да көп кездесе береді. Мысалы, бізде қазір Телеграмда көптеген бар, яғни көптеген халява заттар бар, бірақ солардың ең жақсылары көрсете аламыз. Ол үшін біз Телеграмға кіреміз, яғни, достар, Телеграмға кіреміз. Бізде бұл Телеграмға кіріп, мінекей, «Фармим халяву» дегенге кіреміз. Яғни осы каналды, яғни сіздерге сілтемесін описание ға тастап кетемін. Мінекей, өте керемет канал. Мінекей, тағы да сілтемесін описание ға қалдырып кетемін. Мінекей, осы жерде шығады көптеген міне, жаңалықтар бар. Мінекей, мысалы, Мегаодан, яғни 2 ай бойы, яғни көруге болады, апрель, яғни промокод бар. Осылай өзінікін жасай аламыз, яғни көптеген нелерді біле аламыз, достар. Иә, достар, бүгін мен осы Телеграм арқылы қандай нелерді білуге жайлы, яғни видеоны лайк басамыз, подписаться етеміз, каналға тіркеліп кетеміз. Иә, достар, го!